Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облысымыздың кейбір аудандарында егіс алқаптарының электрондық картасын құру уақытыла орындалмай жатыр. Бұл туралы аппараттық жиында облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров мәлімдеді. Кеше Балқашта қар жауды. Жаз ортасындағы ауа райын тосын құбылысынан қала тұрғындары абдырап қалған. Синоптиктер болса, алдағы уақытта Қарағандыда да бұршақ жауы мүмкін деп болжап отыр. Шахарымыздағы орта мектеп мұғалімдері үшін жазғы ағылшын курсы ашылды. Назарбаев зияткерлік мектебіндегі оқу курсына облысымыз бойынша 52 ұстаз таңдалып алынған. Аймағымыздың кейбір аудандарында егіс алқаптарының электронды картасын құру уақытылы орындалмай жатыр. Бұл туралы аппараттық жиында облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров мәлімдеді. Сонымен қатар жиналыста агроөнеркәсіптік кешеніндегі басқа да мәселелер жайында сөз қозғалды. Осыдан бір ай бұрын облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров егіс алқаптарының электрондық карталарын жасау туралы баяндаған болатын. Кезекті рет өткен ақпараттық жиында тағы аталмыш мәселе көтерілді. Кестеге сәйкес келмейтін екі аудан мәлім болды. Ол Бұхар Жырау мен Шет аудандары. Егіс алқаптарының электрондық карталарын қалыптастыру туралы бүгінгі күні облыс бойынша жоспарланған алқаптың 1 миллион 50 мың гектары немесе 86% рәсімделді. Республика бойынша 88%. Бұл жерде Абай, Нұра, Ұлытау аудандары және Жезқазған, Саран қалалары бойынша жұмыс аяқталды. Енді бұл жерде арқа тартып тұрған Бұқар жаудан 66% болып тұр. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аталған мәселеге ерекше назар аударуды тапсырды. Себебі Қарағанды облысының осы салаға қатысты жұмыстары бірнеше рет үкіметтің тарапынан сынға ұшыраған көрінеді. На заседании правительства же нас критиковали за это, да? Серік Жаманқұлұлы, үкімет отырысында сынға ұшыраған егіс алқаптарының картасы осы емес пе? Бұл мәселе үкімет назарында. Шет, Бұқар Жырау аудандары тағы да соңғы орындарда тұр. Шет және Бұқар Жырау аудандарының басшылары алаңда 1 шілдеге дейін электронды дерекқорға енгізу туралы уәде берді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов орынбасары Серік Шайдаровқа осы дерісті жіті бақылауда ұстауын тапсырды. Сондай облыс әкімі Бұқар Жырау аудандағы бизнес құрылымдары зардап шеккен тағы бір мәселені елеусіз қалдыра алмады. Ол 13 миллионға жуық қарызы бар Ботақара су қожалығы. Аталмыш кәсіпорын ауыз сумен және кәріздік жүйелер функциясын біраз уақыттан бері орындамай келе жатыр. Мемлекеттік кәсіпорын келді де басқарманы жеке меншікке өткізіп жіберді. Енді бизнес өкілдері де басқасы да сусыз қалды. Қазір тексеру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ол жерде заң бұзушылық орын алғаны мәлім болды. Тексерген сайын әр бағыт бойынша көптеген мәселелер туындап жатыр. Әр қарай мәселені шешіңіздер. Ерлан Қошанов аталған мәселені Серік Шайдаров пен ауданның жергілікті билік органдарына тапсырды. Сонымен қатар жиын барысында Астана қаласының 20 жылдық мерейтойы да аталып өтілді. Облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдаров 30 маусым мен 1 шілде аралығында ауқымды агроөнеркәсіптік көрме өтетінін тілге тиек етті. Онда аймағымызға қарасты 4 қала мен 9 ауданнан кәсіпкерлер өз өнімдерін ұсынатын болады. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал кеше Балқашта қар жауды. Жаз ортасындағы ауа райының тосын құбылысынан қала тұрғындары абдырап қалған. Алайда синоптик мамандардың мәліметінше бұршақтың кішігірін бөліктері ғана жауған. Ал жалпы орталық Қазақстанда бір апта бойы толассыз жаңбыр күтіп тұр. 25 июня 2018 год, город Балхаш, Карагандинская область. Снег выпал. Только вот не полчаса назад мы плавали на озере Балхаш. А сейчас смотрите, какой снег. Балқаш қаласынан 7 шақырым қашықта орналасқан ескі вокзал станциясында жауған қарға таңырқаған тұрғындар ұялы телефондарына түсіріп, әлеуметтік желілерге бірден тарап үлгерді. Ал синоптик мамандардың мәліметінше қар емес, бұршақтың кішігірім бөлшектері ғана жауған. Дегенмен де болжам бойынша Қарағанды облысының кей жерлерінде найзағай ойнап, жаңбыр жауады деп күтіліп отыр. Тіпті тағы бұршақ жауы да ықтимал. Болжам бойынша осы апта солтүстік Атлантикадан келетін жауын бұршақ тіпті қатты жел болуы да ықтимал. Бірақ температура сақталады. Түнде 10-15, күндіз 22-25 градус жылы болады. 2 шілдеден бастап күн ысыйды деп күтілуде.
Өз таныстарын өлтіріп, денесін бетондап тастаған Теміртау қаласының екі тұрғын ұзақ мерзімге сотталды. Еске сала кетсек, марқұмның денесі металлургтер шаһарындағы тұрғын үйлердің бірін жертөлесінен табылған еді. Қылмыскерлердің бірі 20, ал екіншісі 19 жылға бас бостандықтарынан айырылды. 28 жастағы теміртаулық Алексей Руколя 2 айдан астам уақыт бойы үстісі жоғалып кетті деп саналған болатын. Марқұмның жақындары оны соңғы рет өткен жылдың 30 желтоқсан күні көрген. Полиция қызметкерлері анықтағандай азаматты қылмыскерлер ақша үшін мерт қылған. Қос күдікті Алексейдің банк картасындағы бар ақшаны шешкеннен кейін құрықталды. Ұсталғандар марқұмның денесін қайда жасырғандарын да мойындады. Қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы Қайрат Қасымов үкіміне сәйкес сотталушы бірі төтенше қауіпсіз мекемесінде 20 жыл жазасын өтейді, ал екіншісіне қатысты қатан бақылаудағы мекемеде 19 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Бұдан бөлек сотталушыларға зардап шегуші тарапқа 1,5 миллион теңгеге жоқ құн төлеуде міндеттелді. Қарағанды облысында араға 10 жыл салып күй керуені республикалық фестивалі қайта өтті. 300 адамды жинаған ауқымды шара Шет ауданында осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Биылғы фестиваль рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы аясында қолға алынған екен. Толығырақ шарада болып қайтқан тілшіні материалында. Күй керуені фестивалінің қатысушылары араға 10 жыл салып қайта кездесті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілген шара бұл жолы Шет өңірі шертпе күйдің қайнар бұлағы тақырыбында ұйымдастырылды. Ауданның 90 жылдығына орайластырылған республикалық фестиваль шертпе күй өнерінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан атақты күйші Дәулетбек Сәдуақасұлына тағзым етуге бағытталған. Әкемнің 80 жылдығына орай шертпе күй фестивалі өтіп жатыр. Өте қуаныштымын, өйткені шертпе күй әкемнің өмірінің бір бөлшегі болған еді. Бүгін концерттік бағдарламадан бөлек киіз үйде ас беріледі. Күй керуені фестивалін өткізуге Шет ауданының атқамінерлері жылдың басынан бері дайындалғандарын айтады. Ұйымдастырушылар шараның мақсаты шертпе күйдің дәстүрлі орындаушылық мәйегін сақтаған ел арасындағы күйшілерді насихаттау, әсіресе шертпе күй өнерін дамыту болып табылатынын айтады. Біз керектігі рухани жаңғыруға мынау жастарға беру керек. Жастарға бұл халық поэзиясы, халық күйі, халықтың мотиві. Биылғы жылы республикалық күй керуені фестивалі 6 бірдей облыстан 20-дан астам күйшінің басын қосты. Барлығы да мерекелік концерт соңында алғыс хаттармен марапатталды. Енді ұйымдастырушылар аталған шараны игі дәстүрге айналдыруды көздеп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда орта мектеп мұғалімдері үшін жазғы ағылшын мектебі ашылды. Назарбаев зияткерлік мектебіндегі оқу курсына облысымыз бойынша 52 ұстаз таңдалып алынған. Биология, физика, химия, информатика пәндерінің мұғалімдері 5 күн бойы ағылшын тілінде сабақ берудің әдістемесін меңгереді. Назарбаев зияткерлік мектебіндегі оқу шараларын аталған білім ордасында қызмет жасайтын шетелдік азаматтар жүргізді. 9 мұғалім орта мектептің ұстаздарына ағылшын тілінде сабақ беруді үйретеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша бұл жазғы мектеп 5 күнге созылады. Осы аралықта орта білім ордасының мамандары әртүрлі тәсіл бойынша ағылшынша жазып, оқып, тіпті өз пәндері бойынша сабақ беруді меңгереді. Бұл жерде орта мектеп мұғалімдерін 4 қабілет бойынша оқытамыз. Олар ағылшынша сөйлеп, тыңдап, жазып үйренетін болады. Бұл кісілермен жұмыс істеу бізге де оңай, себебі олардың көбі ағылшынша біледі. Сондай-ақ осы жазғы мектепте біз әртүрлі пәннің ұстаздарына ағылшынша сабақ беруді де үйретеміз. Жазғы мектепте білім алып жатқан 52 ұстаздың барлығы осыған дейін 10 ай бойы ағылшын тілін үйренген екен. Есенов Азамат Жаңарқа ауданына қарасты Ақтау жалпы орта мектебінің мұғалімі. Ол да жазғы мектепте білім алып жатыр. Азамат Мырза химия пәнінің мұғалімі. Оның айтуынша мұндай шаралардың өткізілгені дұрыс. Себебі болашақта ұстаздар оқушыларға ағылшынша сабақ беретін көрінеді. Ағылшын тілін, химия пәнін қалай ағылшын тілінде беру керек, қалай ағылшын тілінде сөйлеу керек, қалай жазу керек, осының барлығын тереңдетіп оқып жатырмыз. Өте қызықты өтті, көптеген әріптестерімізбен таныстық, және де осы Назарбаев мектебіне келіп қазір өзіміздің осы ағылшын тілінде қалай беру керек, қалай сабақ жоспарларын жасау керек, осының барлығы туралы көптеген мағлұматтар алып жатырмыз. Және де осы 5 күндік бізде қазір жазғы мектеп,
осы жазғы мектепте мен ойлаймын көп деген бізге өз пайдалы мағлұматтарды және мәліметтерді алып кетеміз деп. Жазғы мектепте мұғалімдер ағылшын тілінде тегін білім алуда. Тіпті барлық мұғалімдерге оқу курсын өткен үшін стипендия беріледі. Ұйымдастырушылар енді осындай оқу шараларын 90 сайын өткізуді жоспарлап отыр. Ал осы жолғы жазғы мектепте білім алған барлық ұстазға сертификат табысталады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің кәсіби мерекесі жақындап келеді. Осыған орай Қарағанды облысының Қазақстан халқы ассамблеясы шаһарымыздағы 4-ші билік өкілдерін мерекемен құттықтады. Достық үйінде ұйымдастырылған шараға аймағымыздағы ассамблея жанынан құрылған журналистер клубының бірқатар мүшелері қатысты. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің жұмысы жоғары кәсібилік пен жауапкершілікті талап етеді. Әрине, бұл салада қызмет атқаратын жандар кәсіби шебер болу керек. Сонымен қатар тілшілерді 4-ші билік өкілдері деп те атап жатады. Бүгінгі достық үйінде өткізілген жиында ұйымдастырушылар қоғамда журналистердің алатын орны ерекше екендігінде атап өтті. Сондай-ақ мамандар рухани жаңғыру бағдарламасын насихаттауда басылымдар мен телеарналардың атқаратын рөлі ерекше екендігінде тілге тиек етті. Кезгелген қоғамның айнасы, кезгелген қоғамның қозғаушы күші десек те болатын шығар, бұл бұқаралық ақпарат құралдары ғой. Сондықтан да елбасымыздың өзі баспасөз бұл билік пен қоғамның арасындағы алтын көпірге теңеп жатса, бұл сөздің астарында үлкен мағына бар деп есептейміз. Сондықтан да осы баспасөз саласы қызметкерлерінің күні кәсіби мерекесі қарсаңында осы достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясының журналистер клубының белсенді мүшелерінің басын қосып арнайы кездесу ұйымдастырдық. Мерекелік іс-шара барысында қазіргі уақытта аймағымызда 200-ге жуық бұқаралық ақпарат құралдары бар екендігі аталып өтті. Сондай-ақ мерекелік жиынға қатысқан әрбір журналистке алғыс хат пен естелік сыйлықтар табысталды. Осындай көтеріңкі көңіл-күй сыйлаған ұйымдастырушыларға бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері алғыс айтты. Бүгінгі журналистер күнімен Қарағанды облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының филиалы бізді құттықтап жатыр, төрағасы Ерлан мырза. Жалпы осы өткен жылы журналистер клубын құрып, өңірдегі бас редакторлар жиналып осы жерде кеңес құрып, ұлтаралық татулық пен достықты насихаттау бағытында бірлесіп жұмыс істей бастаған болатынбыз. Енді басшылықтың осындай мерекемізде құттықтап жатқаны бізді қуантады. Әлі алдағы таңда бірлесіп жұмыс істейміз деген сенімдеміз. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің кәсіби мерекесі шаһарымыздағы облыстық сотта да аталып өтілді. Сот төрағасы Әлімбеков Мұсабек журналистерге соттағы маңызды оқиғаларды жариялап отыратындар үшін алғыс айтты. Сондай-ақ төраға мырза сот пен бұқаралық ақпарат құралдарының арасындағы қалыптасқан достық қатынас әрі қарай жалғасын табатындығына сенімді. Жылдағы дәстүр бойынша мерекелік шара соңында Әлімбеков Мұсабек мырза журналистерге алғыс хаттар табыс етті. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына қарасты екі қалада қызметтік парыздарын атқару барысында қаза тапқан полицейлердің құрметіне ескерткіштер ашылды. Салтанатты жиынға облыстық ішкі істер департаментінің басшылығы, шаһар әкімдері мен қала тұрғындары қатысты. Елді мекендерде Қазақстан полициясына 26 жыл толуына орай мерекелік жиын өткізілді. Бұл күні еңбегімен еленген тәртіп сақшылары марапатқа ие болды.
Бұл Қаражал қаласындағы қызметтік міндеттерін орындау барысында ерлікпен қаза тапқан полицейлерге арналған ескерткіш. Оны ішкі істер органдарының ардагерлері салтанатты түрде ашты. Содан кейін жиналған қауым өзісіне адал болып қалған ержүрек әріптестерін еске алды. Қала әкімі Тілектес Досаев барша тәртіп сақшыларын төл мерекемен құттықтап, ізгі тілегін білдірді. Құрметті ішкі істер органдарының қызметкерлері, еңбектеріңізге табыс, қызметтеріңізде сәттілік абырой тілеймін. Еліміздің өркендеуі жолында табысты қызмет етіңіздер. Дәл осындай құрмет ескерткіші Сәтбаев қалалық ішкі істер бөлімінің ауласында бой көтерді. Оны салтанатты түрде қала әкімі Асқар Ыдырысов пен департаменттің кадр жұмысы бойынша басқарма басшысының орынбасары Құрманғали Ысмағұлов ашты. Ерлікпен қаза болған тәртіп сақшыларын бір минут үнсіздікпен еске алды. Монументке гүл шоқтары қойылып, аспанға үш мәрте оқ атылды. Біз қызмет барысында қаза болған қызметкерлерді ешқашан ұмытпаймыз. Оларға естелік мемориал ашу арқылы біз үлкен тағзым етеміз. Қарағанды облысы бойынша қызмет барысында 26 қызметкер қаза тапқан. Бұдан кейін қалалық мәдениет үйінде ішкі істер бөлімі қызметкерлері дайындаған концерттік бағдарламамен жалғасты. Шара барысында қалалық ішкі істер бөлімінің бастығы полиция полковнигі Асхат Дүйсенбеков жеке құрамды кәсіби мерекемен құттықтап, қатарынан оза шапқан бірқатар тәртіп сақшыларына арнайы шендер мен мақтау қағаздарын табыстады. Ал қала әкімі Асқар Ыдырысов қызметкерлерді үздік учаскелік полиция инспекторы, үздік кәмелетке толмағандармен жұмыс істеу инспекторы және үздік жол патрульдік полиция инспекторы номинацияларымен марапаттады. Ажырқын Сесен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің әскери кафедрасы 65 жылдық мерейтойын тойлауда. Шарайысында аталмыш білім ордасының 500 курсанты отан алдында ант қабылдады. Басты қонақтар студенттердің ата-аналары мен достары болды. Присягаю беспрекословно исполнять возложенные на меня обязанности, воинские уставы и приказы командиров и начальников. Ант қабылдаған 500 студенттің бірі Гүлнұр Буштаева. Бүгінде ол лейтенант атағын алуға дайын. Бүгін біз әскери кафедраның қабырғасында әскери ант қабылдадық. Бұл үшін өте қуаныштымыз. Және Қазақстан Республикасына адал қызмет ететімізге ант береміз. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде 1953 жылы 18 маусым күні студенттер қатарынан запастағы офицерлерді даярлау мақсатында әскери кафедра құрылған болатын. 65 жыл уақыт аралығында мұнда 19 мың запастағы офицер даярланып шығарылды. Ең бірінші офицерлер 1953 жылы түлеп ұшты. Олардың көбісі қазіргі таңда ішкі істер, төтенше жағдай, ұлттық қауіпсіздік комитеттерінде жұмыс жасауда. С этого начиналась наша военная кафедра. Әскери кафедра құрылған жылы артиллерия мамандығынан басталды. Артынша басқа да әскери мамандықтар пайда болды. Өзге жоғарғы оқу орындары студенттеріне тәрбиесі мамандығы құрылып жатыр. Біздің әскери кафедра түлектері ары қарайда Қазақстан Республикасының қарулы күштерінде қызмет етеді. Шараның ресми бөлімі аяқталғаннан кейін жігіттер мен қыздар әскери өнерлерін көрсетті. Қыздар қысқа уақыт ішінде далалық коммуникациялық пункттер арқылы бір-бірімен байланысқа шықса, ал жігіттер жауынгерлік техниканы қолдана отырып, қарсыласқа қарсы тұру қабілетімен әскери көлікке шабуыл жасады. Артиллериялық жауынгерлер жауынгерлік ұрыс жағдайындағы стандарттарды орындаудағы жылдамдық пен ептілікті көрсетті. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің әскери кафедрасы республика бойынша үздіктер қатарында. Себебі мұнда курсанттарды 30 жылдық тәжірибесі бар білікті мамандар даярлайды. Жұпар Жасқанатқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Менің атымнан қоштасамын. Амандықта жүріңізші.